әншілік қызмет жасайтын Есентұр баламызға бір шалт деп, шарттандырып бір қошемет айырып қояйыншы кәнекей. Әрекеті міне, құрметті жақсылар, кереметтей міне жаңа сөздің басында айтып жатырмыз ғой, Алланың қалауымен міне апамызбен көкеміздің себепкерімен және кереметтей азамат балапамыздың себепкерімен сіздер болып, біздер болып бас қосып жатырмыз. Міне апамыз бен көкеміз міне бейнеттің зейнетін көріп, міне қуанышын ағайын туысқандарын бір анаға жинап, міне қуанышты бөлсең көбейеді дейді, қайғыны бөлсең азаяды дейді, қуанғанға құт қонады, бағарланға бақ тұрады дейді. Сондықтан міне сіздер қуанып, қайнап, жайнап келіп жатқан қонақтар, сіздерге осындай той көрмегендер той көрсін, әрбір шаңырақта тек қана ынтымақ, береке, той болсын деп бір әмин деп бір қошемет ұрып қояйық әншейін қазақ елі. Бәрекелді, ендеше құрметті жақсылар, әдеттен озбай, уақытты созбай, әрине бүгінгі тойдың басты иелері